Мемлекеттік статистика заңнамасына өзгерістер енгізілді. Енді респонденттер дер кезінде есеп бермесе, әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Ал бастапқы статистикалық деректердің тәйексіздігі анықталған жағдайда, олар бір жұмыс күні ішінде нысандарға түзетулер енгізуі керек. Аталған өзгерістер 8-ші маусымнан бастап күшіне енеді. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифингте айтылды. Респонденттер жіберген мәліметтерде қате анықталса, алғашында оларға ескерту беріледі. Ал мүлдем ұсынбаған үшін азаматтарға айыппұл салынады. Айыппұл мөлшері 36920 теңгеден басталып, 553800 теңгеге дейін барады. Респонденттердің дұрыс емес алғашқы статистикалық деректерді ұсынуын көрсететін жеткілікті негіздер болған жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық туралы Қазақстан Республикасының кодексінің 497-ші бабына сәйкес әкімшілік құқық бұзушылық туралы іс бойынша жүргізу қозғалады. Респонденттердің алғашқы статистикалық деректердің ұсыну графигінде көрсетілген мерзімдерге респонденттердің статистикалық деректерді уақытылы ұсынбауы анықталған жағдайда статистика органдары профилактикалық бақылау жүргізбей-ақ әкімшілік құқық бұзушылық туралы іс бойынша іс жүргізу қозғайды.